Достарың бар ма? Олар жайлы неге айтпайсың дейді. Сырымды біліп алып сататын ба? Бекежандай артымнан ататын ба? Қайсы досты айтайын, айтыңызшы, сұлуларды сипалап жататын ба? Өзі бөлек, әлемі тағы өзгеше, шегіп алып, күнде бір қататын ба? Қайсы бірін айтайын, айтыңызшы. Алдаса, алдар жетпес айласына, досым деп жарататын пайдасына, алып ұшып іздейтін қулары бар, ауыр сынақ түскенде жай басына. Мендегі жиған достың бәрі түлкі, айтсам болам өзім де жұртқа күлкі. Жау алыстан келмейді деуші еді ғой, үркісең, жаныңдағы жаннан үркі. Жақсы дос кездесер деп жолын тостым, жақсысы кездеспеді, бірақ достың. Аңқылдап, ақ көңіл боп айналама, бәрін-бәрін жинаппын, қолы бостың. Кеше ғана тазарттым айналамды, ал қазір өз-өзіме өзім доспын.